Жетім көрсең, жебей жүр. Алматыда ауған соғысының ардагерлері жетім балалар үйіне барып, тастанды балаларға қамқорлық көрсетіп, игілікті іс жасады. Жеткіншектерді тәуелсіздік күнімен құттықтап, олардың патриоттық сезімдерін оятты. Шарапатты шарадан жақындары жырақта жүрген балалар ерекше әсер алды. Өйткені олар ардагерлерді нағыз қамқоршылар сезінеді. Өнерлі балалар аға әпкелеріне концерт қойды, сондықтан қоғам белсенділері бұл бастаманы дәстүрге айналдырмақ. Барлық алматылықтарды, қазақстандықтарды, осы жетімдер үйдің жұмыс жасайтын татулық ұжымды, ұлдарды, қыздарды келе жатқан мерекелермен құттықтаймыз. Зор денсаулық, бақыт, бейбіт өмір және біздің тәуелсіз қазақстанымызда әрдайым бірлік, ұлтаралық татулық болсын.